Бангладеш полициясы осы елдегі діни бағыттағы ең ірі оппозициялық партияның екі мүшесін қамауға алды. Жергілікті полицияның мәлімдеуінше, олар Ирак пен Левант лаңкестік тобының идеяларын таратты деп айыпталуда. Бірінші күдікті Facebook әлеуметтік желісінде жихадшы Джон деген атпен тіркеліп, радикалды үгіт жүргізген. Екіншісі, биылғы оқу жылында университет оқытушыларына шабуыл жасаймын деп қоқан лоқы көрсеткен. Айта кетейік, осы екі күдікті қатарына кірген діни оппозициялық ұйымның қызмет етуіне 2013 жылы заңмен тыйым салынған болатын.